Мына жерге Карима ханымның номерін жазыңыздар да, сүйінші пұлын салыңыздар, қыздар, себебі тағы бір Ал күн. иә, өте дұрыс. Үлкен жеңіс. Кешке стримде сөйлесеміз, жарай ма? Мен жылағым келіп отыр. Өке, өке, өке. Иә. Алла риза болсын барлықтарыңызға, көзіңізді Короче, жақсы. астына Кариманың фотосына несін салыңдар. Беру керек та осы. Все, соны түсіріп алдық, аға, біз жаңа. Соны қазір кешке үйге барғаннан кейін. Номер жоқ, қазір деймін, қазір Карима Кариманың ханымның нөмірін номерін салыңдар. шығарыңыздар Осында эфирге. отырған барша аналар Карима ханымның нөмірін салсын деді. сүйінші салайық. Иә, шығарыңыздар. Кариманың Сүйіншісін нөмірін салайық. салайық та, Пұлын саламыз, иә. сүйіншісін салып, жүріп тұруына қаражат жасайық. Әлі де жазатын қаншама құжат Все, бар. все, аға, айтсаңыз болды. Кешке, Бошан аға, кешке, құдай қаласа, бәріміз жеке Ал, бір жеке күн стрим Астана- жүргізейік, сол стримді айтайық осы тақырыпты. Иә. Иә. Қазір нөмірін сала берші, Карима. Қазақ елі құтты Мына жерде болсын. көп адам отыр Бүгін қазір. өте жақсы жаңалық болып отыр. Мақсат, мына жерде көп адам отыр. Шілде айынан берілетін болды. Мақсат. Мақсат, Мақсат. Ау. Карима ханымның нөмірін жазыңдар, қазір сүйінші саламыз деп жатыр. Мына Кариманың нөмірін Аға, салыңдар. 847 386 74 74. 386. 847 386 74 74. Маған қаратсаңызшы, 33 жылда, 33 жылда Алланың қалауымен бірінші рет халық жеңіп тұр. Жеңістер құтты Алла болсын. разы болсын. Иә, бәрімізден Алла разы болсын. Халық жеңісті құтты болсын, халықтың жеңісі. Воздушный бірдеңе. Карима, Карима ханым бүгін бешбармақ жеу керек. Үйіне жіберткіземіз бешбармақты. Давайте. 2 аптадан бері аш жүр. Иә, давайте. Карима ханымның номерін жазыңыздар. Нарда кел. 70 000 теңге қалтамызда, қалтамызға түскендей болып отырмыз. Мәселе 70 000 теңгеде емес, мәселе халық өзімізді тыңдата алғанымызда. 33 жылда бірінші жеңіс. Келіңіздер, қосыласың бәрі. Иә, молодец. Телефон берші, кімде жақсы телефон бар? Кім? Мен эфир жүргізіп. Айфон, айфон. 33 жылда бірінші жеңіс қазақ халқының.